Араздық туғызғандар азаматтықтан айырылуы мүмкін. Террористік топ құрғандар мен лаңкестік әрекетке барғандар да осы тізімге ілігеді. Бұл туралы Әділет министрлігінде өткен ведомствоаралық комиссияның отырысында Әділет министрінің орынбасары Зәуреш Баймолдин мәлімдеді. Оның айтуынша, қылмыстық кодекс жаңа баппен толықпайды. Азаматтықтан айыру қосымша жаза ретінде қарастырылады. Оны шешім шығаратын соттың өзі істің ауырлығына байланысты тағайындайды. Бастама қолдау тауып алдағы уақытта қабылданар болса, онда азаматтықтан айырылғандардың сайлауда дауыс беруіне, әскери борышын өтеуге, мемлекеттік органдарда қызмет істеуіне құқығы болмайды. Это не обязательно, мы предполагаем. Бұл міндетті жаза ретінде қарастырылмайды. Әр сот қылмыстық істің нақты фактілерін електен өткізіп, тексере отырып шешім қабылдайды. Бұрын жасалған ауыр қылмыстар бұл жазаға ілікпейді. Заң жобасын алдағы уақытта да әлі талқылайтын боламыз.